Ассаламу алейкум, сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы. Экспо әлемдік деңгейдегі беделді көрме. Сондықтан оның біздің елімізде жоғарғы дәрежеде өткізілуі мемлекетіміздің әлемдік аренадағы абыройын айғақтаса керек. Ал жаз айларында өтетін Экспо шарасының билеттері қазіргі кезден бастап сатылымға шықты. Біз дәл қазір билет сататын кассалардың бірінде тұрмыз. Экспо көрмесі бұл әлемнің озық мемлекеттері өздерінің ең үздік технологиялық, ғылыми және мәдени жетістіктерін көрсететін бір жарым ғасырлық тарихы бар бүкіл әлемдік көрме. Индустрияландырудың бір белгісі техникалық һәм технологиялық жетістіктерді көрсетудің мүмкіндігі саналатын Экспо 2017 көрмесі 3 айға, яғни 2017 жылдың 10 маусымынан 10 қыркүйегіне дейін созылады. Экспо көрмесі бұл біздің Қазақстан үшін үлкен өте тарихи сәт. Өткені Экспо 2017 көрмесі алғаш рет Қазақстанда алғаш рет СНГ елдерінің арасында именно біздің Қазақстанда Астана қаламызда өткелі жатыр. Ол үлкен біздің ел үшін үлкен мүмкіндік және үлкен тәжірибе болмақ. Экспо көрмесі ең алғаш 1851 жылы Ұлыбританияда өткен. Содан бері бұл көрме 65 рет ұйымдастырылған екен. Тендерді ұйымдастырушылар Экспо 2017 көрмесін өткізу 2,3 миллиард долларға түседі деп бағалаған. Бұл қомақты қаржыны ғана емес, кәсіби біліктілік пен үлкен қажырлылықты да талап ететін жоба. Әйгілі Гайд Паркте алғаш көрменің шымылдығын ашқан Лондон араға 11 жыл салып көрменің екінші рет өткізіп үлгерген. Америка Құрама Штаттарының әр қаласында бұл көрме 20 рет өтсе, бір ғана Париждің өзі 8 рет бүкіл әлемдік көрме қонақтарына қызмет көрсетіп, Брюссель өз жетістігін 4 мәрте паш еткен. Айта кетейік, Парижде 1889 жылы Эйфель мұнарасы, ал 1908 жылы көпір салынған екен. Мұндай ауқымды шараны еліміздің астанасында ұйымдастыру туралы бастаманы мемлекет басшысының өзі көтерген болатын. 2011 жылғы 10 маусымда Париждегі халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Ласерталиске ресми түрде Қазақстан Республикасының өтінімі тапсырылды. Сол сәттен бастап біздің республикамыз Астанада Экспо 2017 көрмесін өткізу құқығы үшін сайлау қарсаңы науқанына ресми түрде кірісті. Экспо 2017 көрмесінде өзі аты айтып тұрғандағыдай үлкен әлемдік деңгейдегі көрме болады. Ол жерде біздің еліміз өзінің энергетика саласындағы, баламалы энергетика саласындағы жетістіктерін көрсетеді. Және қатысушы мемлекеттер өзінің осы саладағы өздерінің ғылыми жаңалықтарымен бөліседі. Астана ұсынған көрменің тақырыбы «Болашақтың энергиясы» деп аталады. Бұл тақырып баламалы энергия көздеріне және жасыл технологияға арналған. Ең үздік әлемдік энергия сақтау технологиясы мен бүгінгі күні өзімізде бар баламалы энергия көздерін пайдаланудың жаңа тәсілдерін меңгеруге мүмкіндік беретін жобаға әлемнің 100-ге жуық елі мен 10 халықаралық ұйымы қатысуға ниет білдіріп отыр. Көрмеге 5 миллионнан астам адам қатыспақ. 2012 жылдың қараша айында көптеген дауыс жинау арқылы осы Экспо 2017 көрмесі біздің елде өтуі анықталған. Көрмені өткізілу сәтін біздің ел жеңіп алған. Экспо көрмесі ол президентіміздің өзі таңдап алған тақырыбы болашақ энергиясы деп аталады. Көптеген шетелдік қонақтар келеді деп жоспарланған Экспо шарасының билеттері қазіргі уақыттан бастап сатылымға шықты. Билеттің құны да аса жоғары емес. Мысалы, бір күндік билеттің құны 4000 теңгеден басталады, ал арнайы мейрам күндеріндегі билет 20000 теңгеге дейін жетеді. Жалпы билеттің сыртқы көрінісі осындай. Мына билет 4000 теңге тұратын болса, ал мынау арнайы қаптамада жасалған билет 20000 теңге тұрады. Қазірден бастап билетті сатып алып, жаз айындағы Экспоға қамдана берсеңіз болады.
2016 жылдың 10 желтоқсанынан бастап Астана және Алматы қалаларында Астана Экспо 2017 көрмесінің ресми кассалары ашылды. Бізде билеттердің үш түрі бар. Сіз өзіңіз уақытты белгілеп алсаңыз, мысалға белгіленген күні бар билеттер жұмыс күндеріне 4000 теңге тұрады және демалыс күндеріне 6000 теңге тұрады. Ал если уақытын белгілетпей, күнін белгілетпей алсаңыз, ол билеттер жұмыс күндеріне 6000 теңге тұрады, ал демалыс күндеріне 8000 теңге тұрады. Және де сувенирный билет бар. Ол билет 20000 теңге тұрады. Ол билетпен сіз экспоның көрменің ашылуына немесе жабылуына немесе Астана күніне, немесе Конституция күні, кез келген өзіңіз қалаған күні бара аласыз. Ел ордасының билет кассалары Керуен және Ханшатыр сауда орталықтарында орналасқан. Бұл жерге келген әр адамның 50 билетке дейін сатып алуға мүмкіндігі бар. Бұған дейін тек электронды сатылымға шыққан билеттерді енді қолма-қол сатып алсаңыз болады. Дегенмен күні белгіленбеген, яғни ашық даталы билеттің иесі болсаңыз, қажетті күніңізді белгілеп, ертерек ауыстырып алғаныңыз жөн. Бірақ сіз міндетті түрде бізде ақпан айынан бастап билеттерді уақыт жағы күні белгіленбеген билеттерді күні белгіленген билеттерге ауыстырып алуыңыз керексіз. Себебі күні белгіленбеген билет жарамсыз болып саналады. Оны сіз ақпан айынан бастап біздің кассалардан немесе ресми сайттан ауыстырсаңыз болады. Көрмеге студенттер, оқушылар, көп балалы аналар және жеңілдік санатына кіретін басқа да қазақстандықтар 50% жеңілдікпен кіре алады. Ал соғыс ардагерлеріне 6 жасқа дейінгі балаларға, жетім балаларға және барлық топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға билет тегін. Аталған әлеуметтік топтарға арналған жеңілдік шарттары көрмені өткізу кезеңінде ғана қолданылады. Экспо 2017 көрмесінің билеттерді сату стратегиясы белгілі бір кезеңдерге негізделген. 13 маусымда онлайн сату, 13 шілдеде туроператорларға, 13 тамызда рестерлер үшін, ал 1 қыркүйекте субагенттік желі арқылы билеттерді сату басталады. Алла қаласа, 10 наурыздан бастап кассалар елдің 14 өңірінде жұмыс істей бастайды. Зекет кәмелетке толған шамасы жететін әрбір мұсылманның 5 парызының бірі. Мұсылмандықтың 4-ші шарты қоғамдағы мұқтаж жандарға берілетін міндетті садақа. Қолыңда бар мал дүниеңнің Құранда нақты көрсетілген жерлерге ғана берілуі шарт болғандықтан зекет жинау ісін орталықтандырылған түрде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қолға алуының да маңызы зор. Зекеттің мұның сауабы өте үлкен. Кімде-кім зекет берсе, ол Алланың разылығына бөленіп, ол адамдар жәннатқа иншалла кіретін болады. Құрметті жиылған қауым, біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан қажы Малғажыұлы хазіретіміз осы келгелі бері көптеген қайырымдылық істерге ұйытқы болып жүр. Соның бірі мінекей зекет қорының дамуына көптеген үлес қосып келе жатыр. Соның ішіндегі зекет қорының Астана қаласындағы өкілдігі былтырда биылда ауқымды көптеген қайырымдылық шараларын ұйымдастырып жатыр. Бұл жалпы зекет қоры 2011 жылы республикалық көлемде алғашқы Алматыда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қолдауыменен, ұсынысымен, бас мүфтидің қолдауыменен ашылады. Сосын кейін тек қана Алматы емес, бүкіл аймақтарда, әрбір жерлерде, әрбір облыста ашылып, 2012 жылы май айында Астана қаласында ашылған бір жайты бар. Сол күннен бүгінгі дейін зекет қоры Астана қаласы өкілдігі өзінің кезекті қызметтерін атқарып келеді. Зекет сөзінің тілдік мағынасы берекеттену деген ұғымды білдіреді. Байлықтың берекесі өзгеге қол ұшын беру дейді дана халқымыз. Мұсылмандар арасын біріктіріп, қоғам ішінде тепе-теңдікті сақтайтын зекет амалы қарым-қатынастағы салқын қабақтылыққа қарсы таптырмас дауа. Жалпы зекет деген сөздің үш түрлі мағынасы бар. Оның біріншісі тазалану. Зекет берген адам өзінің дүниесін тазалайды. Екіншісі көбею. Мынау мұқтаж жандардың дүниесі кішкене көбейеді. Үшіншісі салихалы болу. Мынау дәулетті адамдар зекет беру арқылы салихалы, құрметті болады екен.
Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жанындағы зекет қорының мақсаты – халықтың зекетін жүйелі түрде жинап, оны шариға түкімдеріне сай үлестіру. Жиналған қаржыны дініміз белгілеген нұсқаулар бойынша тарату үшін қорға керекті құжаттары тапсырылып, мұқтаж жандардан өтініш қабылданады. Оны арнайы комиссия тексеріп, тиісті адамдарға тиісті көмек көрсетіледі. Осынау әлеуметтік, рухани, қайырымдылық мақсаттардың әрбірі қазіргі кезде туындап отырған түрлі қажеттілікті өтеп, түйткілді шешуге бағытталған. Бұл қордың құрылуы кездей соқтық емес, керісінше қай жағынан алсақ та пісуі жеткен көкейтесті мәселе. Зекет қорының бұл жердегі функциясы, қызметі осы Астана қаласының өкілдігі болғандықтан, осы Астана қаласының тұрғындары және Ақмола облысы бойынша негізінде қызмет атқаруға тырысады. Осы жердің жергілікті халықтың игі кісілердің, өзіміздің қазақ ағаларымыздың, бауырларымыздың зекет берем деген кісілердің зекетін алып, сол зекет алатын кісілерге бір мұрындық болып ортада көпірлік қызмет атқарады. Әр біреусінен алып, біреусіне тарқатады. Және де бұл жерде келіп түскен өтініштер өте күн сайын саны артуда. Арнайы қызметкерлер тағайындалған. Сол қызметкерлер келген өтініш бойынша, арнайы мекенжай бойынша барып тексеріп, зерттеп-зетелеп келіп біздерге жеткізеді. Бізде осы сарапшылық тұрғыдан, діни тұрғыдан бұл кісіге зекет беруге болады ма, болмайды ма деген жағын қарастырып, ұйымдасқан түрде, ақылдасқан түрде осындай бір шешіммен, жобамен жұмыс жасап жатқан жайтымыз, олардан ниетіміз қабыл етсін. Бүгінде өз жұмыстарын тыңғылықты атқарып, халықтың сенімі мен Алланың аманатын арқалап келе жатқан зекет қорының Астана қалалық өкілдігі негізгі 4 бағыт бойынша жұмыс істейді. Астана қаласының өкілдігі 4 бағыт бойынша негізгі жұмыс жасап жатыр. Біріншісі жаңағы тайқазан бағыты дейміз. Бұл бағытта 130-ға жуық жанұяға, аз қамтылған жанұялар болмаса, жесір әйелдер болуы мүмкін, жетім балалар болуы мүмкін. Сонда жанұяларға азық-түлік тарқатумен қамтамасыз етіледі. Ары қарай мұқтардың мұңын бөліс деген тағы да бір жобамыз бар. Үміт сыйла сәбиге деген жоба бар. Және де алтын алқалы анаға тосын сый деген жобаларымыз бар. Шариғат бойынша зекеттің ашық түрде берілген абзал. Себебі сол арқылы басқаларға үлгі болып, өзгелерді де осындай жақсы іс-амалға жұмылдыруға себін тигізеді. Әрі өзі жайлы айтылуы мүмкін теріс пиғылды жел ауыз сөзден де сақтанған болады. Сол себепті де Астана қаласындағы зекет қорының өкілдігі мерейлі мерекеміз тәуелсіздік күніне орай жақсылықта жарысайық атты қайырымдылық жобасын бастап отыр. Жоба аясында өнер және спорт саңлақтары, еліміздің қайраткерлері мен демеуші азаматтар зекет қорының тізіміндегі мұқтаж жандардың жай-күйімен танысып, жан жылуымен бөліседі. Тұрмыстың ауыр тауқыметі тұралатқан мұқтаж кісілерге көмектерін көрсетіп, қайырымдылық шарасын өткізеді. Және де бұнымен қоса тағы да жаңа бір жобамыз, бұл жақсылықты жарысайық деген, бұл ер кісілерге арналған, бұл жерде де аты аталғандығымыз секілді жақсылықта барынша тырысуға, жақсылық жасауға тырысып, сол жерде де арнайы бір 4-5 10 шақты жанұяны таңдап, мұқтаж кісілерді сол жобаға арнайы қоғамға танымал, халыққа белгілі ер азаматтар, ақындар болар, жазушылар, журналистер болар, әншілер болар, сол кісілерді шақырып, арнайы үй-үйге аралап, әрқайсына керекті көмекті көрсетіп жатамыз. Көмір болуы мүмкін, киім кешек болуы мүмкін, тоңазытқыш болуы мүмкін, кір жуғыш машинасы болуы мүмкін, білмейміз. Сол кісіге хабарласып алдын ала не керектігін аламыз да тізім бойынша барып көмектесіп жатамыз. Және де бұл кісілерге барып үйіне аралаудың да мақсаты жаңағы теледидардан көріп отқан қоғам қайраткерлері болмаса, жаңағы журналистер болмаса, ақындарды өз үйінде көрген әлгі кісіге ерекше бір айрықша бір неғылады, көңіл сыйлайды. Айтулы жоба халықтың қорға деген сенімін арттырып, ел арасында кеңінен насихаттау мақсатында құрылған болатын. Енді жаңағы қоғам қайраткері өнер адамдарымен бірге мұқтаж отбасыға кіріп жүрудің тағы да бір мақсаты сол кісілер жалпы теледидарда халыққа танымал болғандықтан жаңағы әлгі жасап жатқан жақсылықтың халық арасында кең көлемде таралуына бір мұрындық болып себепкер болады. Себебі ол кісінің жасаған жақсылығын халық басқаша қабылдап, артығымен көріп жатады. Және де бұл кісі жасаған жақсылығы басқа кісілерге де үлгілік танып жатады. Сондықтан осындай кісілердің таңдалып, сол кісілермен бірге баруымызда бастан бір мақсаты осындай болып жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, малдарыңызды зекетпен қорғаңыздар.
ауру сырқаттарыңызды садақа бермемдеңіздер. Басыңызға келген бәлекеттерге де Алладан жалбарынып, дұға етіп көмек сұраңыздыр деген. Бұдан шығатын қорытынды, он саулығы мен денсаулығын сақтағысы келген әр адамдың ең үлкен сақтандыру полисі зекет болмақ. Ибілістің әр заман адам баласын пақырлықпен қорқытып азғыратын себепті шариғатымыз зекеттің дер кезінде уақытылы берілу керек деп есептеген. Заманауи басқару жүйесі бар, жаңа технологияларды еркін пайдаланатын, халықаралық тәжірибе мен ұлттық ерекшеліктерді үйлестіретін ел мүддесі үшін құрылған қоғамдық ұйымға сенім білдіре отырып, мұсылмандықтың міндетіне асыққан әрбір мұсылман үшін зекет қорының есігі әркез ашық. Және де иншалла әрқашан осы сіз боп біз боп ортада көпір болып алушы мен беруші топ арасында адал қызмет жасауға Алла алдында әрқашан біз даярмыз деп өз атымыздан айта аламыз иншалла. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.